Халк курсин, инсон хуқлари қай даражада кўтарилаётганини ёки қай даражада пастларга ояқ ости қилинаётганини. У билан имтизосининг раҳбарининг қўлида ҳеч қандай ҳужжати йўқ, унинг пули бор. Унинг пули бор. 3 гектардан зиёдроқ ер майдони бўлган гурлам пилла ҳозирги кунда талон-тароҷ қилинмоқда. Қарор, қонун, пиллачиликни ривожлантириш, пиллачилик олтинга тенг, йўқ у гаплар. Гурлан туманида ўлиб бўлган. Ҳурматли прокурорimiz билан учрашиш учун 10дан зиёд мурожаат қилдим. Унга отасидан қолган ер эмас-ку. Бу таза тадбиркорликнинг янги турими? 26-июнда топширилган судга аризам нима сабаб шу кунгача сансароқликка солиб келинаётган экан? Qachongacha sudma sud yuraman, qachongacha prokurorma prokuror. 26 varaqdan birgina beti o'rganildi, qog'ozlari qolib ketdi. Pillachilik tugamadi-ku O'zbekistonda. Bu Alikbarov deganlari prezidentga qarshimi? Zamon zo'rniki paymona ko'rnikimi? Bizga o'xshaganlarni kim tinglaydi, hurmatli prezidentim? Bir martada endam javob kelmadi. Korrupsiyaga qarshi kurashga murojaat qildim. Hech qanday javob yo'q. Hurmatli prezidentimiz aytganday, joyiga chiqib o'rganilmaydimi? Nalog, davlat soliq inspeksiyasi qayoqqa qarayapti? Davlatni ham oyoq ostiga talayapti-ku. Yo bu nomigamikan Gurlan prokurori bilan Gurlan hokimi nomiga qo'yilganmikan? Tinglashni istamaydi. Ro'yxatda borman, ta'sischiman, aksionerman, lekin nimaga? Mening haqqim berilmaydi. Yarim gektar yer menimcha 20 millionga baholanmasa kerak. Qana inson huquqlari, qana prezidentimiz aytib turgan shart-sharoitlar, prezidentimiz aytgan farmon-qarorlarga asoslanib, mening ishimni ko'rib beringlar. Oddiy xalq ezilib yuraversinmi? Sudma-sud. Assalomu alaykum muhtaram muxlis. Rossiya Federatsiyasida o'qish niyatida yurgan yoshlarimizga Doston Shuhratovich kanali kelajak kompaniyasi Ros universitetini tavsiya qiladi. Ros universiteti orqali siz Rossiya va YMDHning top 1000 davlat universitetlariga o'qishga kirishingiz mumkin. Tanlovda adashmang. Sizning tanlovingiz sizning kelajagingiz. Men Ismailova Malika Matkarimova, Xorazm viloyati Gurlan tumanidanman. 1998-yil Gurlan tillani aksionerlik sifatida saqlab qolish maqsadida turmush o'rtog'imning 2 yillik mehnat haqqiga jami 104 000 so'mlik aksiya berilgan bizlarga. Avvalan bu murojaatim O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Miromonovichga, qolaversa O'zbekiston Respublikasi Bosh prokurori Nig'matulloh Yo'ldoshovga, O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar Bosh vaziri Po'lat Bobojonovga, Oliy sud raisi Kamilovga, Oliy senat raisi Tanzila Narbayevalarga, DXX xavfsizlik xizmati korrupsiyaga qarshi kurash Akmaljon Burxonovlarga murojaat qilaman. Sababi men oddiy bir nogiron ayol 4 nafar farzandning onasi 98-yilda turmush o'rtog'imning 2 yillik oylik maoshiga oilamizda yetar yetmaslik bo'lsa-da shularga chidagan holda shu jamiyat bo'lsin pilla xonani saqlab qolish maqsadida aksioner bo'ldik. Mana oradan 20 yildan ziyodroq vaqt o'tdiki hech qanday dividend yo bir hech qanday ulushimiz berilmasdan kelmoqda. Tegishlicha murojaat qildim. Meni hech kim tinglamaydi. Sababi Xorazm viloyatida, ayniqsa Gurlan tumanida umuman ish yo'q. Prezidentimizning ishonchli vakillari bo'lib hisoblanadigan hokimimiz hurmatli, hurmatli prokurorimiz murojaatlarimizga kerak bo'lsa javob yozishga javob yozish kerakda tursin. O'rganishga ham vaqtlari yo'q. Ular bilmadim nima ishlar bilan ovora. Lekin bizlarga o'xshagan murojaatchilarning murojaatini tinglamaydi. 98-yildan buyon 1 so'm dividend olmadim. Prokuraturaga murojaat qildim Gurlan tumaniga. Pillaga murojaat qiling dedi. Pillaning rahbari Alikbarov Otabek aksiyalaring kuydi dedi. Hurmatli prezidentimiz, aksiya qachon kuyadi? O'zbekistonda pillachilik tugadimi? 3 gektar davlatning yeri achinarli ahvolda talon-taroj qilinib 4 shaxsga sotilgan ta'sischining aksionerining ruxsatini olmasdan qo'limda mana hamma hujjatim bor. Charchadim. 1 yildan ham oshdiki Gurlan tuman ma'muriy sudiga murojaat qildim. Sudyamiz Sardar Allabergenov o'zicha har xil ajrimlar chiqarib ishni 5 haftagacha meni 5 juma sudga qatnatdi. Lekin 5 jumadan keyin menga bu ish ma'muriy ishga taalluqli emas. Bor xohlagan joyinga murojaat qil deb
аризамны қайтарды. Вулайатқа чықтым, вулайатам тыңламады. Тегішілі мәс екен, неге шорда, не, шо тегішілі мәсілігі айтылмайды. Али судға чықтым, мәмірі ішілер бойынша судлау қайаты Ахатова ішімні көрді. Опаджан деді, тәсісші босаңыз, акционерні обшестваға, акционер босаңыз деді, сіздің хақыңыз бар ұқсадиде, яке фұқаралықта көрлішіге деді. Адвокатыны апарды алик барып. Адвокатыдан сұрады мәмүрі судлау қайаты рейсі Ахатова. Опа тәсісшілер рухатыда бар ма деді? Бар деді. Неге хақыны бермейсен деді. Шының ғапы білен мәжбүр прокуратураға, Гүрлән түмен прокуратурасыға қатнадым. Умуман тыңламады. Вулайетке әриза бердім. Ишлерім вулайетте көрлішін сұрадым. 17 март күні Құдырат Қожайыпның алдыға 26 варақтан ұбарат әризамны көтеріп бардым. Қараман қышлағыға қыдырып. Учырайшайш Құдырат Қожайып білен деп. Құда бар екен учырайштым. Лекін Құдырат Қожайып білен учырайшкенім бір ғана бетігейгіне етті. Қалған мұрадетлерім қалған дай қап кетті. Тоқтамастан қатнадым. Шының қачам қайсы жайда қабулы болса. Лекін мені хеч кім тыңламады. Ақыры я басарыпқа мұрадет қыла башладым. Я басарып мәйлі ярдан береміз деді. Білмедім қайсы пулығадыр құрметлі Гүрлән прокуроры дәулет бажымны төлеп берді. Енді суд ішке өтті. Судьялар адыл қарар чығарар деп үміт қылдым. 26 күн білен әризам тапшырылды. Әризам тапшырылғанға 26 июн күлі қабыл қылынған әризам. Мәне құрметлі президентіміз 19 август күні менге 29 июл күні судға бардым. Ұлтымасынама кіртті. Құжатларының қаммасыны мәмүрі судға берген вақтыда шыңға ұлава қылген едім. Ташкентке барып келішімге 15 күн мүддет сөремен деді. Ташкент дүнияның арғы четімес көу. 15 күн сөреді. Суд менден 10 күн берсәк болады ма деді. Мәйлі разы мән құжатларыны әп кесін, үш ақылана көрілсін дедім. Лекін бұл нәрсе болмады. 10 август күні Ташкентте мән деп, ене 10 күнден кейін ұлтымасынама кіртіп тұрыпты. Мәйлі кемәсін, 19 август күні ене судға бардым. Давагар сіпәтіде. Давагар сіпәтіде барсам, судья оңға құжатларыны ап келдіңіз ме деді. Йоқ, о Гүрлән пілі емчізісінің рахбәрінің қолында еч қандай құжаты йоқ. Оның пұлы бар. Сәбәбі төрт фұқараға, Гүрлән Танха Транс, Гүрлән Метал Сервис, Сәлімов Джалалиддин, керек болса өзінің құсапчысы Сапарбаев білен тілік біріктірген қалда ашылған Алекпар Ойл бизнесләріні қаммәсіні 20 миллиондан 54 миллионғача бақалыған. Әр бірі құрметлі президентіміз ярым гектардан ашықырақ ерлер, ярым гектардан ойлап қарын, 3 гектардан зиятырақ ер майданы болған Гүрлән пілі қазіргі күнде тәлін тараж қылынмақты. Бұлар қазір қар біріне шындай құжат тұрлаған. Кадастр құжатлары тұрлаған білінмен қайсы ел білен, лекін тәсісші сұфәтті де, акционер сұфәтті де мені хеч бірі де қатнаштырмаған. Прокурорымыз бұңа хами Гүрлән пілігі. Хами бұлар шындай нәрсеге үйренген. Көреді, күшілірақ адамдықы болса, шақлы бұп қорады. О, награ, мауы, етім есір, мә, бейва, бейчара, мә, менің нәзілімді, құрметлі президентіміз, сізің айтып тұрған қарар, қанун, пілләчілікні рұважландырыш, пілләчілік алтынға тейін, юық ұғаплар. Гүрлән түмәнінде өліп болған. Вулайетке шығамыз, вулайеткеден етсе етіп, етмесе етібен бармайды. Құрметлі прокурорымыз біле ұшыраш үшін ондан зият мұрағат қылдым. Қарақ болса, Нығматылай Олдашыпқа онлайн тәрізді адам ташадым. Тәмилләп берін, хақ құқымларым паймал болай әпті. Менем үнсан мән, Өзбекистан фұқарасы мән деп тұрпан. Екім бұны еч кім тұңламайды. Бәлкім мен қазірді бұлар тұғырысты бір яман фікірді сөйләмақтадыр мән. Лекін нүмеге менің ішім өргенілмейді. Хақ құқым тікленмейді. Әмәлі ярдам көрсетілмейді. Ақыр оңға отасыдан қалған ерамәз көу, шүнче акционерлер, бейчаралар, айлық маашлардан өткәзіп, шу Гүрлән пілләні сақлап қалған көу. Оның үнді бүгілігі күйді деп, айлайви қарханаға айлантырып, бұл таза тәдбіркарлықтың еңгі түрі мі? Қақлаған адамыға 20 миллионға, қақлағаныға 50 миллионға сат садағын бейчара акционер, бейчара тәсісші ер сорап барса. Құрметлі президентіміз, менің қам 4 нәфер ферзентім бар. Бірі оқыса, бірі ішсіз. Мен неме қылышым керек?
Мен хам у ерде хақым бар ку. Ер Узбекистан Республикасының мүлкі дейләді дағын, екі оны ешкім тешкермейді ғой. Сотқа мұражат етіп тұрпан. Сот бұны 26 июнда тапшырылған сотқа ризам. Неме сәбеп шүгінгәчә сансаралыққа салып келінеткен екен? Мен бұл нәрсеге түшінмедім. Құрметті Али сот рәйіс Камилов, бір ариза тапшырылса да 3-4 ай дәвамында өргенілші тоқтатылмаса, кімніңдір файдасыға хал қылынмаса, бұл неме деген гәп? Награн халымға сот ма сот, прокуратура ма прокуратура юріп, бәлкім мен бір натоғыры сөйле еткендірмен, кімніңдір нәфсәниятыға теге еткендірмен, лекім президентіміздің қарар бұйрықлары қай дәрежеде халқымыздың мәнфәтләре үшін көзләп қылына яптыку. Қачанғача сот ма сот юрамен, қачанғача прокурор ма прокурор. Құдырат Хожаев білен ұчырашыны шу дәреже сұрадым, ұлтымас қылдым. Неме сәбәп ұ білен ұчырашының ұмқаны йоқ? Қачан барсам форумда, мен күрләнден ұрганчыға барамен шу адынсан білен ұчырашы үшін. Бір ұчырашып көрдім. Рахмет, мені тыңлады. Лекін 26 варақтан бір ғана беті өргенілді. Қағалары қалып кетті. Неме, әр беті үшін бір мәрте ұчырашы керек ма онсан біле? Құрметлі президентіміздің халқ үшін қойылған вәкілләрі ғой. Халқыны ойлаш керек, халқа ярдан беріш керек. Бәлкім мен хата олар турысында фікірлей өткендір мен. Лекін судьяларым шу кетерліше құжатларын алып келмегенден кейін чара көріп қарар шығарушылары керек емес ме? Шу дәреже шурда жинаят болған сатылған ерлер, сатылған неме хақы бар оның өзләштірішке, неме хақы бар оның сатышке. Дәулетнің еріні, пілләчілік түгемеді көз Өзбекистанда. Түптан тәкамінләштіріп тұрып түкі президентіміз. Неме бұл Алик Барып дегенлері президентке қаршы ма? Заман зорнекі паймана көрнекі ма? Бізге оқшағанларыны кім тыңлайды, құрметлі президентім? Танзила Нарбаеваға 26 январ күні 2021 жыл мұражат қылдым. Мұтахасисі Бұрханова қол қойып алған әризамды. Бір мәртеден жауап келмеді. Әкмалжан Бұрханыпқа ем, коррупцияға қарсы күрешке мұражат қылдым. Ешқандай жауап жоқ. Танзила Нарбаеваға 6 айдан кейін яна мұражат қылдым. Яна оша Бұрханова қол қойып алған хатымны 50 күнгеше ешқандай жауап жоқ. Ақмалжан Бұрхановтың қайсыдыр мұтахасистан хат кеп тұрыпты, мұрожатларыңыз вулайат прокуратурасыға юбарылған, шоқа барып сөрен. Неме? Мен әризачымен, меніңе жауап язылмады, көріп бересіз ме, деп прокуратура ма прокуратура, әмме жайға хат язышым керек ме? Мұрожат қылгенде екен, құрметлі президентіміз айткенде жайға чықып өргенілмейді ме? Рахбарларымызға айтып тұрыпты, жайға чықып өрген, ханаңда отырма, гүрлен пілі, Гүрләннің бір четеде жайлашкан емес, мәркәзіде жайлашкан. Құрметлі прокурорымызға неше мәрте тәклиф бердім. Юрин, барып көрін ахвалны. Налог, дәулет салық инспекциясы қаяққа қарапты. Ешқандай файда алынмаса, қандай хұжат тоғырлап дәулетке тапшырып отыр екен бұл Алик Барып дегенлері. Инсан хуқларының аяқ асты еткені бір жоқ, дәулетті хам аяқ асты еткені. Һәммә нәрсәдә түптән тәкамилләштерелеш, үсеш, өргәнелеш булып торган бер пәйттә Яңа Өзбекстанга үтәткән пайтымызда неме дигәне бу? Я бу номыга микән Гүрлән прокуроры белән Гүрлән хакимы номыга куелган микән? Адам юклыгыдан ничә мәртә мөрәҗәт иттем. Президентыбызның кабулханасыга Гүрлән төмәндә җайлашкан кабулханасыга бардым. Тыңлашны истәмәйди. Бар прокуратурага, бу прокуратуралык диде. Прокуратурага язсаң, бер хатынга җавап язса, икенчесегә язмайды. Әмма мәмүри җавапкарлык бар дигән елләре бар. Юк. Қалаған еріңізге барың, чығың, әне әнді сізге сұтқа өтіріп бердік. Сұт көре өрсін, дейді. Сұт қағазларға сасланып көрәдіген. Ене қайсы қағазларды апарып берем мен сұтқа. Етерліше аризамда көрсетіп көппен. Дауа аризамда қаммәсіні туылық, анық көрсетіп көппен. Неме әнді бұңа бір қандайдыр башқаша ел білем, не түш керек мәкен. Міне көрсетілген мән, рухатта бар мән, тәсисчі мән, акционер мән. Хәммә тасдиқлап қойыпты. Керек болса, вулайат прокуратурасы, Гүрлән прокуратурасы, һава, капитал базарын рәвәжләндіріш агентлігігәчә тасдиқлап қойыпты. Үлеш тарсыз, үлеш тарсыз, тәсисчісіз дейді. Лекін немеге? Менің хақым берілмейді. Немеге 20 жылдан зият шу акциямның ивезге ешқандай дивиденд алмаймын. Вулайат прокуратураға язасан, Ябасарып, Кайпберганов, Абдуллаевлар білмедім, компьютерге жайлап қояды ма? Хар сапар бір хыл жауап, бір хыл жауап, құрметлі президентім. Шанғаным, сүйенгенім, сіз. Нығматилла Юлдашев, бұл нәрсеге назарат қаратын. Ұлтымас қыламен, Танзила Нарбаева, сізден әм ұлтымас қыламен. Камилов, бұл нәрсеге, Али сот рәйсі, ярдан берін. Сутма сут, юрыштан чәрчәдім, бір елден ашты мәне. Алдыныңға мәмір үсіп, енді фұқаралығам ертеген менге бар сен, енді иқтисадиға мұрәжәт қыл дейсін. Шының білән арадан 2 жыл, 3 жыл өтсін.
Энди кимге мурожаат этамин? Бир хил жооп, бир хил эч кандай өзгөрүш жок. Кана инсан укуктары, кана президентибиз айтып турган шарт-шароитлар, кана президентибиз айтып турган канунлар, фармонлар, кана кимге мурожаат кылышым керек? Айтыңлар, Өзбекстандан чыгып кетип башкага мурожаат кылдың, мейли разымын. Лекин президентибиз халкны ойлоп турган бир пайтта давлат органлары ылтымас кыламан силерден. Президентимиз айткан фарман кароларга асасланып, менин ишимни көрүп бериңлер. Оддий халк эзилип жүрөверсинби? Сутма сут. Кана хакыйкат? Жоопкерлер келмесе, сутка куру даогар бара берсе, бу ишни жапыш керек эмесми? Мажбурий алып келиниш керек болса, мажбурий алып келсин. Нича сом пул төлөп алганын айтсын оларым. Ярым гектар жер менимче 20 миллионга бахаланмаса керек. 20 миллионга. Бу дәүләткә пулны налогка үтерштән улып калыш, урып калыш юлымы? 1 миллиардка саттым десәм, фәлән фаиз төлеймен дәүләткә. 10 миллионга саттым десәм, фәлән фаиз төлеймен дип алып барып шу җайдадан үз кисәсен уйлаганмы икән? Нимәгә? Шунча мөрәҗәгать итәмен. 1 елдан ашып китте. Бурлан туман хакимы, тохта, кишергә бер үзгәртириш критик. Бирдедан бир тадбиркорлик кылып, 3 гектар жер куруп, бунун хакыда эмеску, башка бир жолдор кылыш керек. Акционерлерди разы кылып, дәүләткә кайтарык шу жерләрне. Талан-тараж кылышка бунун хакы юк деп, нучун прокуратура иш көрмейди? Юк, вилоятка өтүрүп бериң деген аризам менен вилоятка өтүрдү дагын, хурматлы Гүрлән прокурору хамма неден четкә чыгып калдылар. Бир төлөп бергени айтаман уну ям, дәүләт бажымы 2 миллион сом, унам катны үргәндән кин. Пулым, халым, жаным камагандан кин. Қарашып төледі. Білмедім оны қайсы пылға, кімлерге төлеткеніні. Менге яқында барып, ұшырашып, сұтқа барын, ұлтымас қыламан, сұт шындай деп тұрыпты. Бұл бәрі жинаят, прокуратура өзі ашырыш керек еді сұтқа. Сіз немеге керексіз бұл сұтта іштырақ етіп? Немеге керексіз? Прокуратура шу нәрсені тақылапты шүгілін қача, дәулет бажыңыз қача тәулепті. Бұяғыдан прокурордың өзі берсе болады көші Алик Барыфны. Бұның бәрі тұрғанғына жинаят көде деп айтып тұрыпты, құрметлі судьямыз. Судья ақылына тоғры қарар шығаржақ. Лекін неме қылсын? Судья ешқандай документіні тақтим қыла алмайды. Сәбәбі жоқ, ешқандай документі жоқ. Қолында ешқандай документі жоқ. Құрметті президентім, сіздің фармонларыңыз етіп келмеген бұл Алик Барып дегенге. Іш білер ман, өзіше ол тәдбіркар, дәулетінің ерінің өзләштіріп, хатыны, тұрмыш ортағы, анасы, фәрзентінің атыға өтіріп болды 3 гектар жерді. Тәсісшілерді тәсісшімәссен деп қойыпты. Қараңда менің номымға жерлерді сатып болғаннан кейін 20 жылдан ашып 7 миллион сом үлішім бар екен. Оны банкаға қойыпты, халық банкаға. Халық банкының рахбары маған айтады, алыш пылыңды, болмаса пылыңам күйіп кетеді дейді. Бұл қайсы дәулетте бар бұндай гәп? Акционердің қашан акциясы күйген? Біздерге акционерлік мәжілісінде айтылған еді. Қашан акционеріне общество түгәтілсе, шу разылығыңызды алып, кімге нуысы жетішсе, шу біле беріледі, сілер шу нәрселерді аласылар деген гәп айтылды. 20 жылдан артық чыдаппан, бір сом дивиденд пыламаппан. Енді бүгінгі акцияң күйді, бар нерге барсаң шурға бар деп, сутма сут жүрішім шарт ма? Құдырат Қожаевтан ылтымас қыламан. Сут жарайына қайтпатышты. Али Сут Камиловтан ылтымас қыламан. Блогер қатнаштырып берсін, халық көрсін. Көрсін халық. Инсан хуқлары қай дәрежеде көтеріле өткені, яке қай дәрежеде пәсілерге аяқ асты қылына өткені. Құрметлі президентім, сіздің алып барайды сиясатыңызды қолап қатылаймен. Рахмет сізге, халқымыз үшін жан күйдіріп, хаммәні тоғыры, ешешке тоғыры тұрышке шу дәрежеде харекет қылайыпсіз. Лекін бұл біздің қаразымызға етіп кемейіпті, құрметлі президентім. Ылтымас қыламан, назаратыңызға алын. Али Суд, Танзила Нарбаева, аризаларым жауапсыз қалмақты. 6 айдан ашты. Ене 6 айдан кейін елге яқынырақ мұражат қылар мән деп отырып мән сізге. Бұрханова мұтахасисіңіз қол қойып ап қойыпты. Етерліше ариза берген мән. Қиналып кеттім. Умуман Гүрлән туманында хақиқат жоқ. Көрініп тұрған нәрсені көрмәслік қалады. Аризаға жауаплары хәммәсінікі бір қыл. Вилоят прокуратураға чақырады, бір түшіндіріш алады. Болды, түшіндіріш берсең болғаны. Шу білән ішің япылды. Али Суд рәйіс Камилов, мен сізден шу сут жананыма блогер алып кіршімні тәмінләп берішіңізді сұраймын. Бұл мәселе бойынша жазма аризадан беремін. Ауа, құрметті президентіміз Шавкат Мұраманович, халқымыздың бақытына сау болың. Шу бізге оқшағандардың мұражатларын тыңлап, әмәлге арышуға әмәли жәрдем берің. Шу күнгеше Фархат Ермановтың ешбір қабылуға бармадым. Себебі бұл Фархат Ерманов емес.
Мен вулайт хакымга хеч кандай итиразым йок. Лекин менің итиразым Кудрат Ходжаевка. Мен илтимас кыламан, сабабы Гурлан умуман менің аризаларымга итибар каратмады. Кудрат Ходжаевнинг шахсан өзі назаратка алышыны, суд жарайында шу ишни урганган Яубасаровнинг судга катнашып бершини сурайман. Сабабы далалатнамалар тузилди, шурда сатылганны аныклап. Лекин бу далалатнамага эсасланып, жоопкерликка тартылмады Алик Барып. Тартылмады жоопкерликке. Атасынан қалған ердей қалегеніңе сатып, чық сен акционері болсаң, бұлыпсан, күйді акционерлерің сенің еч бір нәрседе хаққың йоқ. Гүрлен пілі түгеді, менікі о деген гәплерге чайды. Бұның әммәсіне басарып, ешті, лекін еч қандай чара көрмәді. Мен сізден ұлтымас қоламан, шу мұрадетлерімнің үргенішінде, әмәлі ярдан бершіңізді, шу нәрсені назаратқа алышыңызді, әммәсіне халысана, туылық, қанын ұстуарлығының тәмілеген қалда, Кудрат Ходжаевтің шақсан өзі шу нәрсе бойынша шұғылданышын сұраймен. Али Суд Райс Камиловтан шу суд жарайыныңға блогерім білен кіршіме рұқсат бершіні сұраймен. Бұл нәрсені Язма Райс Рәуіште түмәлер ара, үргенш түмәлер ара суды кәдім ұлтымасынама кірттемен. Тойдым, чәрчәдім. 6 хафта болды судға қатнағанымға. 6 хафтадан берідім, хеч қандай нәтиже жоқ. Үргенішім шу дәреже болар ма? Ұлтымас қыламан сіздерден. Ярдан беріңлер, әмәлі ярдан беріңлер. Дивидент пұлларымны алышқа, тегішлілігі бойынша шурда хақыққым болса, шу ерлерден пайдаланышымға. Сізге шанғандан кейін шу прокурорымыз, сенатымыз, судьямыз, судымыз деп халық сізге шанады. Қанша ғұрурланады сіздер білен. Ады халық езілмәсін, қиналмәсін, ұлтымас ярдан берің. Хақиқатны ройапқа чығышқа, дәулетнің Өзбекистан Республикасының еріні талан-тараш қылғанлығы хәммә құжатлары судға тақтим қылынған. Алик Барыпның хақы йоқ еріні сатышқа. Еч қандай акционерлер шунча көрсеткенімдек, егірмәден зият акционер бар, хәммәсіні алдап болды, күйді деп. Бір мен қалдым акционерлерден. Менің әм хақуқым назыргі күнді пайман қылып, еч қандай сенің хаққың йоқ деп, хәм мәнерсені сатып бұғаннан кейін мәжбүрі тәрізді пұлларыны банкаға қойып, алсаң ал, алмасаң пұлың әм күйеді деп тұрып, халық банкі рақпәрі. Ондай дешке оларға кім өкілет берген? Оларының хаққы йоқ болса керек менімше. Бұндай тәзих өткізішке. Тойдым мен бұл тәзихлерден. Шәукәт Мұраманович, мұрағатымны етібарға алың. Тапшырық берің, ұлтымас қаламан сізден. Нығматылла Юлдашев, Али Суд Райсы, Камилов, Пулат Бабажанов, Ичкишлер Вазили, Танзила Нарбаева, ұлтымас қаламан сізлерден. Өзбекистан фуқарасы сүфетеді ұлтымас қаламан.